1957-58 жылдарда оқу жылында Нұрсұлтан Әбішұлы осы мектепті 13 класта оқыды. Мен сонда Нұрсұлтан Әбішұлына тарихтан сабақ бердім. Нұрсұлтан Әбішұлы оқыған мектеп болғандықтан осы үйді қазір аудандық тарихи өлкетану музей жасадық. Көрсетіңіз, қай жерден Нұрсұлтан Әбішұлы отырған? Мынау Нұрсұлтан Әбішұлының партасы отырған осырды класс болған. Ескі музей болғанға деген. Ол бақта қаскелеңде мұндай сурет сүретін фото жоқ болатын. Алматыға заказ беретінбіз. Пионер бажаты екі ақылды сатты айтады, давай оқушыларды үлгерім бойынша орналастырайық. Мұғалімдерді жоғарғы бірінші етеж қатарға қояйық деп. Сонда Нұрсұлтан Әбішұлы, мына мені, аға, сіз ылғи оқушылардың арасында жүресіз, бірге боласыз. Сондықтан екінші қатарға алып өзімізді қатарға қойдық дейді. Ал енді Нұрсұлтан Әбішұлының балам, табиғаттың берген дарыны бар ол балаға. Бірінші ұқыптылық, екінші еңбек сүйгіштік, үшінші ұмтылу, келешекте де білугісі келеді, талаптану керісі келеді. Міне осы талантты ол бала өзінің бойына сіңіре білген. Екінші домбыра тарту, гармошка менен сосын ән айту деген сияқты. Міне осының барлығы Алланың берген дарыны.